Жайылма ауылдық округын басқарғанына 27 жыл болған Александр Гирус зейнетке шығуға дайындалуда. Сонымен қатар ол Қостанай облысындағы мемлекеттік қызметтің үздігі атты төсбелгіге ие болған 27-ші адам атанды. Оны 15 жылдық өтілі бар, мінсіз жұмыс істегендерге береді. Александр Ивановичтің айтуынша, қызметі қызық болғанымен өте қиын. Тұрғындар түрлі өтінішпен арыз айтып келеді. Сондай-ақ ауылдық жерде тұрмыстық мәселелер көп екендігі де түсінікті. Ауылды көркейту мен жағдайына көңіл бөлініп жатыр. Қазір бізде өзімізді басқару мүмкіндігі бар, яғни қаражат бөлінуде. Бұл көлік салығы, меншіктік және жер салығынан есептеледі. Осындай жағдайда мәселелерді шешуге болады. Бұл әсіресе ауылдық жерлердің әкімдері үшін үлкен көмек. Әсіресе тауар өндірушілер жоқ жер үшін. Дегенмен мүмкіндік болғанша шешуге тырысамыз, дейді Жайылма ауылдық округінің басшысы Александр Гидус. Это очень большая помощь для акимов, сельских акимов, особенно там, где нету товаропроизводителей. Собираемся и по мере возможности все вопросы решаем. Мерекелік шараға шақырылғандар қатарында Юрий Хайков та бар. Бүгін ол зейнетте болғанымен бірнеше жыл бұрын ғана өңірлік тәртіптік кеңесті басқарған, яғни бұл өкілеттік шенеуніктердің қатысты бар істерді қарайды. Юрий Хариковтың өзі де мемлекеттік қызметте 40 жыл жасаған, ескерту алып көрмеген. Сол себепті тәртіптік кеңесті басқарғанда қатаң талаптар қойған, керек болса шенеуніктерді жазалаудан тартынбаған. Мен көптеген мемлекеттік қызметкерлердің тағдырын шештім. Тағат қадам жасаған, дұрыс шешім қабылдамаған, тіпті бір кәсіпкерге көмектескендер де болды. Оларды дұрыстауға тура келді. Бірақ оны түсінбегендерге қатаң жаза береміз. Жазалау түрлері сөгіс, қатаң сөгіс, қызметке сай келмеу. Кейде олар мемлекеттік қызметтен айырылып, енді бұл жұмысты қайта алмайтындар да болды, дейді мемлекеттік қызмет ардагері Юрий Хариков. Наказание, выговор, там строгий выговор, служебное несоответствие, а иногда, конечно, государственные служащие могли потерять свою государственную должность и потом даже никогда на эту должность не прийти. Республикалық мемлекеттік қызметтер күні және Қостанай облысында құзыретті агенттіктің 20 жылдығының қарсаңында нақтау қағаздармен мемлекеттік қызмет ардагерлері мен бүгінде өзін көрсетіп үлгерген қызметкерлерді марапаттады. Сонымен қатар шенеуніктер арасындағы өңірлік спартакиада жеңімпаздары да нақтау қағаздарын алды.